Баршаңызға сәлем қыздар, сіздермен бірге ақерке. Бүгін сіздерге дәмі өте керемет, өзім мастер-класта пісіріп үйренген сникерс пирогының рецептін ұсынамын. Міндетті түрде дәл менің рецептімен жасап көріңіздер, және видеоның соңына дейін қараңыздар. Видеоны қарамас бұрын, менің YouTube парақшама тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін белгілеуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен пирогтың қамырын дайындаймыз, песочный қамыр. Оны алдын ала електен өткізілген онымызға осылай сары майымызды теркадан өткіземіз. Сары майларыңыз салқын болу керек. Одан соң осылай қолымызбен жақсылап араластырамыз. Одан кейін жарты шай қасық разрыхлитель және де какао қосамыз. Барлығын қосып болғаннан кейін осылай қасығымызбен құрғақ ингредиенттерімізді араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін ыдысымызды бөлек қоя тұрып, енді қаймағымызға шекер қосамыз, одан кейін бір жұмыртқамызды қосып, қасықпен жақсылап үшеуін араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін құрғақ қоспамызға осы қаймағымызды қосамыз. Барлығын жақсылап қасықпен араластырып, қолымызбен қамыр илейміз. Қамырымызды илеп болғаннан кейін жарты сағатқа морозильникке қойып қоямыз, осындай таза пакетке салып қоямыз. Қамырымыз дайын болғанша енді салмасындаймыз, ол үшін менде ұсақталған грек жаңғағы осыдан 80 грамм қостым, үстіне вареный сгущенка қостым. Сіздер кәдімгі магазиндегі арахисті қоссаңыздар да дәмі өте күшті болып шығады. Менде қолымда грек жаңғағы болған соң осы жаңғақты ұсақтап қостым. Енді сгущенкамызды қосып болғаннан кейін осылай екеуін жақсылап араластырып шығамыз. Начинкамыз дайын болды. Енді осы пирогқа мен осындай форманы қолдандым. Бұның формасына размерін мен шынымды айтсам білмейді екен, бірақ өте кішкентай, 20 болу керек. Енді дайын болған қамырымызды осылай екіге бөліп аламыз да, астына төсейтін қамырын сәл үлкенірек етіп аламыз. Осылай сәл қалыңдау етіп жайып аламыз, дөңгелек етіп. Жайып болғаннан кейін формамызға орналастырамыз және шеттерін жақсылап жабыстырып шығамыз. Артық жерлері болса алып тастаймыз. Мінекей артық жерлері өзі қолдарыңызбен қатты былай итерсеңіздер өзі алынып түседі. Енді ортасына салмамызды, яғни начинкамызды саламыз. Одан кейін әземілеп жағып шығамыз бір келке етіп. Начинкамызды жағып болғаннан кейін енді екінші қамырымызды қазір жаятын боламыз. Неге екінші қамырымызды да қатты жұқа емес, және қатты қалың емес етіп, яғни орташа етіп жайып аламыз. Жайып болғаннан кейін осылай кесіп шығамыз. Және де осыны қазір пирогымыздың бетіне қойып шығамыз. Артық жерлерін алып тастаймыз. Осы пирогымызды 180 градуста жарты сағатта пісіріп аламыз. Мінекей дайын болып қалды. Артық жерін кесіп алып тастаңыздар, және де осылай шеттерін жабыстырып жеріңіздер қолдарыңызбен. Дайын болды. Енді осының бетіне қазір жұмыртқаның сарысын жағып жіберіңіздер. Сонда әдемі жылтырап, әдемі болып піседі. Не қыздар, уже бұл пирогымыз дайын болып пісіп қойды. Өте дәмді болып шығады. Өздеріңіздің қалауларыңызша осылай сәндеп шықсаңыздар болады. Мен шетіне аздап қант ұнтағын, яғни сахарный пудраны сүйіп шықтым, және де аздап мятаны бетіне қойып шықтым. Өте дәмді болады. Барлықтарыңызға жасауға кеңес беремін. Дәл менің рецептіммен отбасыңызға кешкі ауызашарға шаймен ішкенге осы пирогты дайындап көріңіздер, достар. Міндетті түрде жасаңыздар, видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, менің каналыма лайк басып, комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта әр түрлі дәмді,
торттар, тәттілер, тағамдардың рецептері шығады. Менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын!